Балаңды өмір бойы оқытасың, оған ақшасын төлейсің, оны кішкентай кезінен тәрбиелейсің, оның кірін жуасың, артын жуасың, барлығын істейтін. Өскен кезде сен бетіңе түкіріп тұрсың. Бетіңе түкіріп тұрса, сіз не дейсіз? Сіз бүйтіп те айтуы мүмкінсіз, сен дүниеге келмей-ақ қойған. Абай айтқандай, я Аллахым, бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер, керек емес. Қазақта айтады ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорқ дейді. Біз өзіміздің бала шағамызды тәрбиелеп жатқан кезде біз баламызды бізден қорқып тәрбиелемейік. Біз өзіміздің бала шағамызды тәрбиелеп жатқан кезде бала шағамызды Құдайдан қорқу үшін, Құдайдан қорқуға тәрбиелейік. Өйткені бізден қорыққан бала біз жоқ жер кезде, біз жоқ кезде ол істейді. Біз жоқ кезде білгенін істейді. Ал Құдайдан қорыққан бала бұл өмірде Құдай көрмейтін жер таба алмайды да ол ше. Бұл өмірде Құдай естімейтін жер таба алмайды. Бұл өмірде Құдай білмейтін уақыт жай таба